Бүгінде құзырлы органдармен барлық тесті жұмыстар жүргізілді. Қазіргі су деңгей 471 сантиметр. Сыртқа ауа температурасы -10 градусты құрайды. Абай облысының төтенше жағдайлар департаменті барлық қаражатты күшейтілген режимге көшті. Су деңгейі көтерілген жағдайда бейбітшілік аралындағы тұрғындарды эвакуациялау орындайды. Үй жануарларына апаратын жерлерді анықталды. Жағдай бақылауға алынды. Төтенше жағдайдың барлық күші тұрғындарға қажетті көмек көрсетуге толық дайын болуы қажет. Халықтың қауіпсіздігімен қамтамасыз ету біздің басты міндетіміз, деді Нұрлан Нұранхаев. Отырыс қорытындысы бойынша халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған хаттама тағайындалып, жауапты мекемелерге жолданды.